Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың халыққа жолдаған кезекті жолдауын түсіндіру мақсатында өңірде мобильдік топ құрылып, халықпен жиі кездесіп жатыр. Кездесуде мемлекет башысының нақтылап берген 11 іс-қимыл жоспары талқыланып, дүйім дүниені дүрліктірген пандемияға қатысты ой-пікірлер ортаға салынды. Жаңа жағдайда Қазақстан іс-қимыл кезең атты Қазақстан халқына кезекті жолдауын жариялаған мемлекет басшысы бірінші кезекте халықтың лайықты өмір сүруіне жағдай жасау керектігін баса айтты. Одан бөлек олардың құқықтарын қорғауға, заң үстемдігін қамтамасыз етуге, жемқорлыққа қарсы күресті күшейтуге бағытталған 11 нақты іс-қимыл жоспарын белгілеп берді. Ал жиында жаңару жалпыұлттық сыбайлас жемқорлыққа қарсы қозғалысы өңірлік филиалының директоры Қасымхан Төлендиев бармақ басты көз қысты әрекеттерге қатысты өз ойын ортаға салып, заңның күшейгендігін тағы бір еске салды. Білесіздер, өткен жылғы 26 қарашада осы коррупцияға қарсы заңға мемлекет қызмет туралы заңға тиісті өзгертулер енгізіліп, осы биылдан бастап қол астындағы қызметкерлер сыбайлас жемқорлыққа ұрынып заң бұзып атса, оны тікелей бірінші басшы жауап береді. Ол бойынша қазір заң бар. Сол қағида қатаң сақталу керек деді президент. Маңызды құжатта айтылған мәселелер талқыланған жиында мемлекеттік қызметкерлер туралы да кеңінен айтылды. Жолдауда жүктелген нақты тапсырмалар түсіндірілді. Нақтырақ айтса, 2021 жылдың 1 шілдесінен бастап мемлекеттік қызметкерлер жұмысын жандандыру үшін факторлық балдық жүйе енгізілетіндігі айтылды. Президент бұл бастама олардың жауапкершілігін арттырып, жалақының көбеюіне зор ықпалын тигізеді деді. Ал басқосуда бұдан бөлек коронавирустың салдарынан қиын кезеңді бастан өткізіп жатқан еліміздің экономикалық жағдайы да сөз болды. Экономика бар, әлеуметтік сала көрсетілген жолдауда, оның бәрімен таныстық. Енді біз соның бәрін орындау үшін қаражат керек болады. Біздің қызметкерлерге соны қаражатты, біз енді салық қызметкері болғандықтан соны қаражатты уақытысында болжам сомаларды орындау мақсатында жұмыс істейміз. Мамандар індет салдарынан білім саласына кеткен кемшіліктерді атап өтіп, білім жүйесін жетілдіру керектігін баса айтты. Бұл орайда халықпен тығыз байланыс орнатып, мәселені шешудің жолдарын қарастыру керек деді. Президент пәрменін жүзеге асырып, жұртқа жолдауды жіті түсіндіру мақсатында құрылған 5 мобильдік топ мүшелері өз қызметтерін әрмен қарайда жалғастыра бермек. Басты мақсат халықпен байланысты нығайту. Айша Жақсыберген, Анель Иржанқызы, Ардана Жарылқасын, Самат Иранбек.